Бисмиллахи рахмани рахим. Ассаламу алейкум уа рахматуллахи уа баракатуху. Құрметті ағайындар, баршаларыңызды қасиетті де берекелі Мекке қаласынан қасиетті де берекелі жұма күні жалынды сәлем жолдай отырып, 13 наурыз күні тікелей рейспен жүзеге асатын «Рухани медресе» атты сапарымызға арнайы шақырғымыз келіп отыр. Бұл сапарымыздың ерекшелігі: Рамазан айының 18 күнін Мекке мен Мадина қалаларында өткізетін боламыз. Және де бұл саяхатымызда, сапарымызда тәпсір ілімінен, хадис ілімінен, Абай Шәкәрімнің өміріндегі ислам құндылықтарын және де табииндардың өмірбаяндары мен төрт мазхаб имамдарының өмірбаяндарын сабақ қылып өтетін боламыз. Одан бөлек, өзіміздің рухани уағыз насихаттарымыз бар, тәлім тәрбиеміз бар. Алла Тағала сол